Қызбен үшінші рет келісейін деп, кездесейін деп жатырмын. Қалай ұсыныс істеуге болады? Прямой, прямой бетінің алдына тұрасың, айта бересің: мен саған жақсы күйеу боламын, ұрмаймын, соқпаймын, уәдем мынау, Алланың алдында Құдайдан қорқам, дайым, ақшам дайын, қалың малға беретін, үйім бар. Өтірік айтпа. Үйім бар, қарызым бар, квартирам бар, нең бар, нең жоқ, прямой айт бәрін, білсін. Ертең ауру болсаң, ауруыңды айт, жынды болсаң, жындылығыңды айт, нервный болсаң, нервныйыңды айт. Все, білсін ол. Ертең алдама, өтіріктен мынандай нәрсе құрма, оған фантазия. Майкл Корстың сумкасын әперемін, содан кейін барып ана Дайсон әперемін, жылына бір рет Мальдиваға барасың, біздің нағашымыз депутат, одан кейінгі біреу Нұр Отан, әкім, министр. Өтірік айтпа ешқашан, барын айт, болды. Нәсібіңде болса, аласың. Нәсібіңде болу бір басқа, соныменен өмір сүріп кету бұл екінші дүние, екінші дүние. Тойлып үйленуге болады, бірақ ары қарай өмір сүріп кетуге қауіп бар. Қызбен үшінші рет келісейін деп, кездесейін деп жатырмын. Қалай ұсыныс істеуге болады? Прямой, прямой бетінің алдына тұрасың, айта бересің: мен саған жақсы күйеу боламын, ұрмаймын, соқпаймын, уәдем мынау, Алланың алдында Құдайдан қорқам, дайым, ақшам дайын, қалың малға беретін, үйім бар. Өтірік айтпа. Үйім бар, қарызым бар, квартирам бар, нең бар, нең жоқ, прямой айт бәрін, білсін. Ертең ауру болсаң, ауруыңды айт, жынды болсаң, жындылығыңды айт, нервный болсаң, нервныйыңды айт. Все, білсін ол. Ертең алдама, өтіріктен мынандай нәрсе құрма, оған фантазия. Майкл Корстың сумкасын әперемін, содан кейін барып ана Дайсон әперемін, жылына бір рет Мальдиваға барасың, біздің нағашымыз депутат, одан кейінгі біреу Нұр Отан, әкім, министр. Өтірік айтпа ешқашан, барын айт, болды. Нәсібіңде болса, аласың. Нәсібіңде болу бір басқа, соныменен өмір сүріп кету бұл екінші дүние, екінші дүние. Тойлып үйленуге болады, бірақ ары қарай өмір сүріп кетуге қауіп бар.